Ал бүгін біздің студиямызға осы эстафетаның басталуына себепкер болған және Қобыланды батыр жырын жатқа айту бойынша ұйымдастырылып жатқан байқаудың ресми өкілі ақын Серік Сейтманды арнайы шақырдық. Сондай-ақ Астана қаласы нөмір 80-ші мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Зерегүл Анарбек қызы, оқушысы Бекзат Мыңбаймен бірге біздің студиямызға келіп отыр. Бекзат Қобыланды батыр жырының 35 бетін жаттапты. Ендеше қонақтарымызға жақындайық. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Бекзат батыр, қалайсың? Мерекелеріңіз құтты болсын. Жалпы бұл осы эстафета, осы жоба Қобыланды батыр жырынан басталды ғой, дейме? Биыл солай. Жалпы бұл былтыр қолға алынған жоба мемлекет басшысының ол кездегі әрине. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасының аясында қолға алынған жоба тұғын. Алғашқы жылы Алматы қаласы әкімдігі қолдап қалалық деңгейде өтті. Оқушылар арасында басталған. Оқушылар арасында. Ол кезде енді біз фольклорист ғалымдармен ақылдастық, батырлар жырын алып отырмыз, қай жырдан бастасақ дұрыс деп. Ол кісілер көнесі де, көркемі де Алпамыс батыр жыр деп таңдап берді. Енді былтыр Алпамыс батыр жырынан оқушылардың сайысы болды. Әрине ол жаңа эстафета, сол байқауды қолдау мақсатында қолға алынған. Бұл мақсаты жалпы осы батырлар жырын насихаттау ғой? Насихаттау, мына оқушылардың зейінін арттыру, сосын қазақ тілі әдебиеті пән мұғалімдерінің беделін көтеру, оларға қолдау көрсету. Ал енді биыл екінші мәрте қолға алынып отыр. Былтыр енді ерекше өткеннен кейін біздің президент әкімшілігінен бастап жаңағы ақпарат және қоғамдық даму министрлігі қолдап, биыл республикалық деңгейде қолға алынып отыр. Енді жыл сайын Алпамыс батыр жырын ала бермейміз ғой. Биыл рет-ретімен Қобыланды батырды қолға алып отырмыз. Сонда бұл байқауға оқушылардың кез келгені қатыса бере ма? Талаптары қандай? Кез келген қатысады. Қазақстандағы кез келген оқушы қатысады. Өзі ерік білдіріп қатыса алады, бірақ 6-шы сынып пен 10-шы сыныптың аралығындағы балалар қатысады. Бұда жаңағы жүлдегер деген сияқты анықтала ма? Байқаудың жеңімпазы деген сияқты. Міндетті түрде. Қалай біледі? Мысалға мен бастадым да эстафетаны біреуге жолдап жібердім. Ол алды да ары қарата біреуге жолдап жіберді. Осы аралықта қалай жаңағыдай жеңімпаз анықталады? Бұл эстафета байқау үшін емес. Ол байқауды қолдау үшін қолға алынған дүние. Бір промоушн сияқты ғой байқау. Иә. Ал байқауға қатысатын негізгі қатысушылар бұл оқушылар, иә? Оқушылар. Конкурстық деңгейде өтеді. Конкурстық деңгейде өтеді. Қазірдің өзінде 51 мыңнан астам бала өтініш берді республика бойынша. Оның ең көп өтініш берген балалардың саны Түркістан облысы 7212 бала өтініш берді. Ал енді оны сол 7212 баланы 3569 мұғалім, қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі дайындап жатыр. Бұл бір облыста ғана. Бұл былай ма? Сонда ауданнан қала, облысқа, одан іріктеліп республикаға келіп деген сияқты сондай бір деңгейлері бар ма сатылып? Бірінші аудандық кезең, аудандық және қалалық кезең. Одан кейін оны жеңіп шыққан балалар, бірінші, екінші, үшінші орын алған балалар облыстық деңгейге жолдама алады. Облыстық деңгейден жеңіп шыққан әрбір бір бала республикалық деңгейге жолдама алады. Сосын республикалық деңгейде 17 өңірден 17 бала жеңімпаз болып келеді. Телевизиялық бұйыртса тікелей эфирде түсірілім болады. Оны сіздердің арналарыңыз, хабар агенттігі бас демеуші, бас ақпараттық демеуші болады. Ал қазір қай кезеңге келдік? Дәл қазір бізде осы Астанада штаб бар. Штабта біздің жігіттер, қыздар бар. Олар әрқайсысы әр облысты және республикалық деңгейдегі 3 қаланы жаңағы тізімін алып отыр. Бұйыртса ертеңгі күні осы бір айдың көлемінде аудандық деңгейдегі жарыстар болады. Біз осы жақтан комиссия қадағалауға барады, бірақ негізінде комиссия сол ауданда құрылады, бірақ қадағалаушы ретінде біз барамыз. Сосын аудандық деңгейде жеңімпаздар жаңағы облысқа келеді. Ол кезде де ауданның өзі енді басталайын деп жатыр. Бұл жыл соңына қартай барады ғой енді. Жоқ, жыл соңында емес. Осы балалардың жазғы демалысында қорытындылап тастасақ деген ниетіміз бар. Ал жеңімпаз балаларға қандай жүлде тағайындалды? Дәл қазіргі кезде біздің бекітілген ереже бойынша аудандық деңгейде бас жүлде алған балаға, бірінші орын алған балаға 150 мың теңге. Аудандық деңгейде? Аудандық деңгейде. Ал енді екінші орын алған бала 100 мың, үшінші орын алған бала 50 мың теңге алады. Ал енді облыстық деңгейде бірінші орын алған бала миллион теңге алады. Екінші орын алған бала 600 мың, үшінші орын алған бала 300 мың. Ал енді оларды дайындаған мұғалімдер бар емес па? Олар балалардан 2 есе көп алады. Яғни облыстық деңгейде бірінші орын алған баланың
мұғалімі 2 миллион теңге алады. Ұстазға да мотивация ал енді болу үшін, иә? республикалық жаңағы түсірілімге қатысатын балалар 17 өңірден келетін чемпиондар жаңағы. Республикалыққа біздің ереже бойынша аудандық, облыстық деңгейді өткізіп алғаннан кейін барып ережесі бекітіледі деген бізде ереже солай бар. Бірақ олардың жүлделері мынадан кем болмайды ғой әрине. Қанша бала қатысады сонда ең соңында республикалыққа? Республикалыққа 17 бала таңдалады. 17 өңірден ғой. 17 өңірден. 17 өңірден 17 бала, иә? Иә, енді біз мына ұстаздар қауымын әңгімеге тартып отырайық. Иә, Зерегүл Анарбекқызы өзінің оқушысы Бекзат Мыңбаймен келіп отыр, иә? Бәрі Цукерберг, бәрі Стив Джобс деп жатқан заманда мына батырлар жырына деген балалардың ынтасы қалай болып жатыр? Оларды осы жолмен күштеп, осылай осы міндетті қатыссаң да қатысасың, қатыспасаң да қатысасың деген сияқты күштемеп отыр ма? Жоқ, балалардың ерік жігері бар ма? Өздерінің қызығушылығы, ары қаратай эстафетаны әкету, конкурсқа қатысу, батырлар жырын жаттау деген секілді. Басында бірінші біз айтқан кезімізде оқушыларымыздың өздері ойлаңқырап жауап берді. Ал біз қызығушын ояту үшін оқушыларымызға батырлар жырын оқып, мағынасын түсіндіріп, және сол туралы мультфильмдер көрсеттік. Сол кезде оқушыларымыздың да қызығушылығы арта түсті. Қазір негізі 10 оқушы беру керек болғанбыз, бізде қазір 10-нан аса оқушы қатысуға үміткер. Иә, мына студияға Бекзатты ертіп келіп отырсыз, иә? Жаттау қабілеті қандай балаларда қазір? Балалардың жаттау қабілеті жақсы. Бекзат бір күнде 2-3 бет жаттап жатыр. Осы жырды, Қобыланды жаттап жатсың ба? Қобыланды жаттап жатыр. Қалай, қиын болып жатқан жоқ па Бекзат? Жоқ. Енді бұрын соңды сен бұндай ұзақ жыр жаттап көрген жоқсың ғой енді. Мектептің бағдарламасындағы тақпақтар белгілі өлеңдер асып кетсе 5-6 куплет, 4-5 куплет қана болуы мүмкін. Одан асқан тек сәл бір 10 куплеттің айналасы шығар. Шумақтың айналасы. Жыр жаттау қалай болып жатыр? Бұл әдетте мынандай ғой, жыр жаттаған кезде мысалы ол жаттайсың да. Бірақ бір жолынан қателессең, ар жағы бітті, кетеді. Ол қайтып жолға түсіру қиын болады. Осы жағынан қандай бір тәсілдер бар ма өзінің жаттау? Бекзатқа қиындық тумау үшін біз алдымен сюжетті жаттау бердік. Сюжетіне қарай жырды. Сюжетіне қарай жаттаса, бұл жаңылмайды. Ары қарай қалай өрбитінін де біледі. Әрі соңында қалай болады екен деп қызығушылығы арта түседі ол кез келген оқушының. Мен мультфильм көрдім, соны айтып жатқан кезде көз алдыма елестетіп, сол сюжетті. Солай ұмытпаймын. Баяғыда енді біз оқушы кезде менде сондай мұғалім стипендия деген конкурсқа қатысқанда 4 поэма 60 өлең жаттағам. Сонда конкурстың шарты бойынша мысалы финалда 6 бала тұрады. Сіз бастайсыз поэманы, жүргізуші тоқтатады да кез келген жерден жалғастырып кет дейсіз. Ол кезде жалғастырып кете аласың. Өйткені тоқтаған жерден ары қаратай айтып кету оңай. Ал енді мысалы жырдың бір поэманың немесе жырдың мысалы 5-ші бетінен ашып алып бір жолын айтса, артынан айта алмай қаласың. Өйткені алдын жаңағы өзі бір жаңағыдай тізбектелген нәрсе ғой, пип айтсаң айтып шығып кетесің. Сол жағынан ғой сұрап жатқам, қиын емес па деп. Ендеше Бекзат қазір қанша бетін жаттап үлгерді екен? Сіздер 35 деп айтып жатсыздар, енді одан да көп Бекзаттың жаттаған. Енді қазір көреміз ба оқытып? Көрейік. Қанеки маған бере ма, мен былай істейін ода. Мен мынау бірінші беттен бірінші бастап алайық енді мынау. Неге түсіп алу үшін басынан бастап көрейік. Сосын мен ағарта бетті ауыстырып бір жолын оқимын, ағарта сен жалғастырып кетесің. Мен қолыммен 35 беттің. Жыр Қобыланды батыр жыр. Кет, басы қалай басталады? Кешегі өткен заманда, дін мұсылман аманда, қара қыпшақ Қобыланды атасы мұның тоқтар бай, халықтан асқан болды бай. Байлығында есеп жоқ, айдалып бағып жайылды, 4 түлік малдың бәрі. Тамаша. Енді екінші бетке кеттік. Мен аяқтағамыз жоқ. Тіпті екінші бетті де өткізіп жіберейін, үшінші бетке кетейін. Қобыланды барған соң, Қобыландыны барған соң. Қобыландынан барған соң естемес ерің баулайды, күнде киік заулайды, көрсе киік аулайды, құмайтазы соңында, қаршығасы қолында. Қобыландыдай батырың жылқыда жатып, екпіні оттай қаулайды. Ары қаратай 4-ші бетке кеттік. Көңілің ауып шырағым. Көңілің ауып шырағым, бұған болман тұзар. Шарға салып басыңды бола көрмесең құмар. Қанша айтса да естеміз, барғысы келіп баланың. Ай, бәрекелді. Ары қаратай кеттік. 5-ші бет. Ерлігін кәміл білгізді. Ерлігін кәміл білгізді, амандасып жүргізді. Тапсырдым деп жалғызға амандасып жүргізді. Ай, жақсы рахмет. Тамаша. Бұл жалпы осы жаттау қабілет адамда бала кезде жақсы болатын секілді. Өйткені сол кездегі жаттағандарымыз қазірге дейін айтамыз, бүгінгі жаттағанымыз ертең ұмытып қаламыз. Бұл тигізетін несі өте көп оқушыларда. Бекзат, сен жаттау барысында өзіңе қай уақыт қолайлы? Түнде жаттаған ба, түстен кейін ба, таңертең ба? Сабақтан соң үйде.
жаттайсың? Иә, тамағымды ішіп демалып болған соң. Ал үйде ше, үйде? Иә, үйде. Сабақта атаның жаңағы мұғаліміңмен? Мұғаліммен қосымша сабақтар аламыз. Ал үйде кім көмектеседі саған Үйде жаттауға? анам көмектеседі. Иә, ол кісі қолына алып отырып тексеріп отыра ма? Иә. Тамаша. Түсінбеген жерлерімді түсіндіріп. Енді өзің енді осы жобаға қазір қатысып жатсың ғой. Енді қалалық ары қаратай жаңағыдай республикалық байқауға шығуға үміттісің бірден бір. Қалай қарсыластарыңның дайындығын естіп біліп жатсың ба? Кімдер саған қарсылас болып келетін мықтыларды біліп жатсыңдар ма? Иә, осы Инстаграм парақшасынан көріп, олардың да қарқындарын байқап. Бұл жаңаға қай класстан қай классқа дейін деді? 6 класс пен 10 класстың аралығында. Демек, мысалы 6 класс пен 10 класстың баласы екеуі финалда кездесе беруі мүмкін ғой? Бұл жас шамасында бұндай кездесе береді, бірақ бұл жерде жоқ па? 6 классқа мынанша бет, 11 классқа мынанша бет. Жас ерекшелігі ескеріледі. Бұл енді жырды пәлен бетіне дейін жаттау деген ол қиянат сияқты. Сондықтан соны ескеріп, біз мектеп бағдарламасынан сұрақтар қойылады қосымша. Қазақ тілі мен әдебиет пәнінен. Былтырғы біздің тәжірибе бойынша әдебиет және өнер институты бар, және тіл білім институты бар. Соның мамандары, ғалымдар осы кісілерге лайықтап сұрақтар дайындап береді. 6 классқа мына сұрақ, 7 классқа мына сұрақ деген сияқты. Ол сұрақ жырдың ортасында тоқтатып қойып сұрайтын сұрақтар ма? Бірінші қазылар алқасы 2 баланы кәдімгі сахнаға шығарады, жаңағыдай өзіңіз сияқты тоқтатып қойып, сен жалға деп сөйтіп сайысқа түсіреді да, сосын жаңағы сұрақтарды қояды. Ал жаңа өлең жолдарында, мәселен, бұл енді жыр ғой қанша дегенмен сюжетіне байланысты жаттайды балалар, жаңа апайды айтып жатыр. Сөздердің жолдары ауысып кеткен жағдайда оған қарай ма? Әрине, ол қаншалықты теріс емес? 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпарлар шығады ғой. Негізінен жеңіп та. Сондықтан енді мәселен жаңа қолында семсер алғанда, құмай тазы алғанда деген сияқты сөз тіркестердің орындары ауысып кетуі мүмкін, е? Енді жырда кешірілетін шығар? Ол жерде кешіріледі, әрине. Мағынасы ауысқан жоқ, сюжет бойынша келе жатыр. Иә, ол жерде кешіріледі, бірақ дегенмен жаңағы жүйріктен жүйрік озар жарысқанда дейді ғой, сол айтқандай одан қателеспейтін бала болса, ананың алдын орап кетуі мүмкін да. Оның несі жоғары болады. Иә, әрине. Тамаша. Енді жаңағы сұрақтар ол қосымша жаңағы енді спор болған жағдайда анықтау үшін. Сондай-ақ ол мектеп бағдарламасындағы қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сұрақтар дайындалады дедік қой. Сонымен қоса мына жырдың ішіндегі көнерген сөздер, жер су атауларына байланысты да сұрақтар дайындалады. Иә, мағынасы сұрайды. Нәрсені айтып тұр деген. Мысалға, мына жырдың ішінде туырлығын тоқым қып, керегесін отын қып деген тіркестер бар. Қандай керемет көркем суреттер. Қасиетті нәрселерді енді жаңа аяққа таптауға несіге келіп тұрған нәрсе бар. Енді керегесін отын қып. Теңеу ғой. Теңеу. Соны мысалға ертеңгі күні қазылар сұрауы мүмкін. Мына Бекзат бала, мынаның мағынасы не деп апайынан сұрауы мүмкін да. Сондықтан бұл жерде Бекзат енді ауылмен байланысы бар бала сияқты меніңше, бірақ асфальттен шықпаған балаларға жаңағы туырлық деген не, кереге деген не, отын қып, тоқым қып деген не, деген сияқты деген сөздердің бәрінің мағынасын ашып беретін мұғалімдер болады. Сондықтан бұл балаға ерекше әсері бар деп ойлаймыз. Ал сіз бұл байқауға алып қосарыңыз бар ма өзіңіз, жалпы осы бағдарламасы бойынша, жалпы осы конкурс бойынша ұстаздар қауымына қиынға соғып жатқан жоқ па? Ұстаздар қауымына қиынға соғып жатқан жоқ. Себебі сабақта да оқушылардың сабаққа қазақ тілі әдебиетке деген қызығушылығы артып, Бекзат жаттаған соң, Бекзат сұраған соң, кеше Наурызда да оқып берді Бекзат өзінде. Сол кезде біз бекер жаттамаппыз деген оқушылар бар бізде. Қызығушылық артып жатыр, е? Қызығушылығын керемет. Рахмет, ендеше сәттілік тілейміз. Рахмет. Бекзат, әсіресе саған сон 50 мың өзің қарсыласың алдында топты жарып, жаңағы мінбеге шығып, бірінші орынды бас жүлдені жеңіп алып шығуыңа миллионер болуыңа тілектеспіз.